Сіздермен бірге мен, Саян Газет. Бүгін біз Бовс Бриф, ой, Тентайран түсіретін боламыз. Ендеше біз бастайық, достар. Иә, менің қалай алдыңғы видеома үш жиналды, ал мен медальдарын көрсеткен жоқпын. Себебі мен медальдарын мектепте слайд шоуда тартып алдым, менен оңбаған. Жарайды. Ендеше біз жүгіре берейік. Басталды. Достар, қазір қорқытты. Достар, міне басталды. Я басталды. Так. Мынау екі, үш. Мынау алдыма тұр болды. Хоп. Так, достар. Берейік. Так. Қаратыл қалмасам болды. Сразу ең соңына түстім ғой, екіншісіне мен түсірдім. Орны деген сөз өтіп кеттім. Жарайды, ендеше өліп қалмасам болды. Қазір біріншісінде өліп қалатын сияқтымын. Мынау мағандар. А, жоқ, мынау соңғы емес қой. Мынау соңғы ма? Достар. Кішкене соңғы. Так, былай жүре берейік. Олар уже кейбір өліп қалыпты. Песок. Так, былай қарай жүрейік. Оп, болды. Енді екінші слой кетірейік. Потом өзім өліп қалмасам болды, бірақ. Тез. Ақырындап, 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 ақырындап. Оп. Сәл жол қалдырып қояйық. Оп. Тез, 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 тез. Так, тез, былай, былай. Опа. Тез, міндік. Ой, жеттік енді. Тоже осылай песокпен жүре берейік. Опа, опа. А, жоқ, достар, қалдық. Достар, мен қазір деуші едім, бірақ уже жыным өтіп кетті деу. Так, ендеше қара сіздерге бір секунд өтеді. Ал ендеше бұл бір секунд өтіп болғанша дейін мен сіздерге бір Ансар КР деген менің досымның каналын көрсеткім келіп тұр. Ода екі ақ видео, бірақ 10 подписчик. Оған қолдау көрсетіп, оның каналына жазылайық. Оның каналын сіздер экранда көріп тұрсыздар. Каналын, может быть, ссылкаға қоямын. Қоятын шығармын. Ал ендеше ойын басталды. Міне, достар. Так, жалғастырамыз. Мен ана жаққа қарай қашамын, себебі ол жақта аз адам. Так, өтіп кетті. Міне, осы екеуміз ғана, себебі. Так. Так, ана жақта жақсы көреді. Корова. Ана демесі тұр. Сәл жолды ұстап мен паркур, сәл оп-оңай паркурды өтіп, потом қайтадан ана жерге жете алатын еді. Әйтпесе мына жақта блок бітіп қалса. Хоп, хоп, міне осындай. Ал енді қайтатын жол ке. Мынау, а, жоқ, мынау емес. Так, достар. Хоп, өте берейік, ақырындап. Мен осылай қарай. Хоп, ана жақта ешқандай блок жоқ. Значит, маған ана жаққа қарай бару керек. Себебі жарайды. Жарайды, міне. Так. Үшінші ойын басталды. Бір қалай айтсам болады, жолды бұзып кеттім мен тактикамнан. Хоп, хоп, хоп. Ай, блин, жоқ. Ай, блин, достар. Міне осылай ылғи шетте жүру, бұл картада өте ыңғайлы. Білмеймін, басқа карталарда ылғи мен қалай ұтылып қала беретін. Ал бұл картада мен ылғи ұтатын. Ой, ұтатын деппін ғой. Ну, екінші, үшінші болып қаламын хотя бы. Так, главный читерлар болмаса болды. Оп, білемін, мен аяқта уже бар екен. Оны жүгіре берейік. Осылай. Ай, жүгір. Ақырындап, осылай, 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 осылай. Жүгіре берейік енді қайтадан. Төбеде бір-ақ қана адам қалыпты. И сол адам құлап түссе жақсы болар еді. Так, хоп, хоп, хоп. Оф, уф, все. Ай, оңбаған. Ай, подряд еще. Уф. Оның өзін подряд ете алмасам. Осылай ма, осылай? А, жүгіре алмадым. Осылай маған выживать ету керек пока. Қалай істеймін? Болмаса мен қарап қаламын. Оп. Ақ, кім бұзып тастаған ей. Так, вот. Достар, мен Майнкрафтты компьютерда түсірсем ба деп ойланып жүрмін, бірақ ол үшін менде компьютерға Майнкрафт жазылады да, бірақ не көк түсті и жазулармен бір смерть дейді ғой деймін. Сондай шығады. Так. Бірақ ол мен компьютер бұзылып қалған жоқ, просто не қалай айтсам болады, просто потом перезагрузить етсе, ол қайтадан істей беретін болады компьютерді. Так, хоп. Егер компьютерім істеп кетсе жақсы болар еді. Не, мысалы, қандай серверлар бар? Hypixel, MyMC ма сондай, MyPixel. Так, осылай қарай, осылай. Оп, оп. Мен егер қазір ұтылып қалсам, топ 3. Так, айнала саламын ғой, былай артқа қарай. Былай секірдік. О, топ 2 кетсем бар, достар. Осылай. Хоп. Так, Ес, достар. Өтіп кеттік. Бірінші орын. Ес, достар. Достар, бірінші орын ғой. Е, достар. Ал ендеше біз бірінші орынды алдық. Ендеше бірінші орын алдық та, енді бұнымен біздің видеомыз аяқталады, достар. Барлықтарыңыз сау болыңыздар. Менің жаңа видеом күтіңіздер. Ал мен медальдарым туралы оны жазып бастаған ертең немесе бүрсі күні көрсетемін, достар. Барлығыңыз сау болыңыздар.